Шымкентте студенттер мен мектеп оқушылары ғылыми жобаларын таныстырды. Көрмеге жастардың IT-технология мен робототехникадағы жетістіктері, жасыл экономиканы дамытудағы ғылыми ізденістері қойылды. Жас ғалымдардың электроэнергиясын үнемдеудегі зерттеп жарық өндіру технологиясын дамытуға ден қойған аңғаруға болады. Олар өскіндердің фотосинтез құбылысы арқылы электр тогын өндіруге болады дейді. Ал Нұрасыл Есболы жасанды интеллектке ие протез ұсынды. Мүгедектерге арналған бионикалық қол қалалық республикалық олимпиадаларда шілдеге іліккен. Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан университеті ғылымға арналған 10 күндік аясында осында үздік жоба авторларына білім гранттарын ұсынып отыр. Мысалы, қолды, осы бионика қолды қолына салатта қол жоқ адамдарға. И сен тамыр датчигімен тамырына қойып, адам кәм өз сез басқара бір үш қолын. Алған бетімен қайтпаймын, келесі жылы осы сағы да болады. Бұл жол осын дамытып, ара-арай дамытып істеймін. Тіп адам уже практикалық тұрғыда кигізіп көрсем да. Ғылым күнде арнап отырған 10 күндіктің ішінде біз жастарды, мектеп оқушыларын, жас ғалымдарды және өзіміздің академиктерменен ғылым докторларын барлығының коллаборация жүйесін ортақтандырып, тағы да бір жаңа ғылыми ойлардың, тұжырымдамалардың пайда болуына әсер жасап атқан жұмыстарымыз.